Ақтөбе өзінің кубогын қорғай алмады. Тек чемпионатты жеңу ғана қалып тұр. Леоны бір жерге ротация берген сияқты. 2-3 ойыншыменен ротация жасайтын болсаң, сапасы төмендемеу керек. Ұлттық құраманың ойыншылар мүддесін бапкер қорғау керек емес, ойыншылардың өздері қорғау керек те. Чемпионаттағы лидерларға тойтарыс бере алатын командалардың бірі деп биыл да айтқам. Сенің ойының өзгерген жоқ па осы ойыннан кейін Леоновтың қалуы туралы? Жоқ. Жанкүйерлердің бәрі ертең Еуропа лигасы басталмай тұрып командадан кету керек деп жазып жатыр комментарийде оқысам. Қазіргі төрешілер өздерінен мына VAR арқылы бірталай жауапкершілікті алып тастады. Былай қапталып Оқжетпес шабуыл кезінде бір камера бұрған кезде ана екінші камераның жаңа несі бұрышы экранның жартысын алып тұрды. Бір таймды мүлдем көре алған жоқпыз. Қазақстан футбол федерациясының баспасөз қызметі осы нәрсеге жауап берсе екен деймін. Жалпы осы күнтізбе былық менің ойымша. Ассалаумағалейкум, армысыздар, құрметті Спорт Пульс YouTube арнасының көрермендері. Бұл біздің әр аптаның алғашқы күнінде шығатын доп жетпес бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Айнат Қабидуллаев. Осы аптада футболдан Қазақстан премьер-лигасының матчтары болған жоқ. Оның орнына футболдан Қазақстан кубок ойындары өтті. Енді ол кубок ойындарының бәріне тоқталудың меніңше қажеті жоқ. Өйткені сенсациялық ойындар өте аз болды. Бүгін бізде студиямызда қонақта экс-футболшы және бапкер Асқар Қожабергенов. Асқар аға, қош келдіңіз. Уақыт бөліп келгеніңізге көп рахмет. Және Әлібек біздің тұрақты сарапшымыз. Енді бастамас бұрын айтпақшы, құрметті достар, біздің YouTube арнамызға тіркеліңіздер. Статистика бойынша біздің көрермендердің 80% біздің YouTube арнамызға тіркелмей қарайды екен. Сондықтан біздің еңбегімізді бағалап арнамызға жазылыңыздар. Сонда бізде осындай керемет қонақтарымызбен, керемет подкасттарымызбен әрдайым сіздерді қуантуға дайынбыз. Кубок ойындары енді анандай болды, бірі фаворит, бірі жаңағы аутсайдер деген сияқты. Бірінші лиганың командалары көп болды. Нәтижелеріне қысқаша тоқтала өтейік. Қызылжар Қайсар 1-0, Ұлытау Елімай 0-3, Ордабасы Хан Тәңірі 2-0, Ордабасының пайдасына Қайрат Каспий 3-0, Қайраттың пайдасына Тұран Атырау 2-0, Жеңіс Ақтөбе 1-0 есебімен аяқталды. Елордалық команданың пайдасына және Оқжетпес Астана 1-2 Астананың пайдасына. Ойын туралы енді бұл жерде Оқжетпестің ойынына тоқтала өтуге болады. Біраз қинады негізі Астананы. Астана айтпақшы, осы жолы қазақстандық қанша 6 ойыншы ма шығарғаны? Иә, сол тек бастап құрамда айтсақ Камара, Ченеду, Аманович болды. Басманов, Бейсебеков, ол мысалы енді қосалқы құрамның ойыншылары ғой. Алдында енді журналист сұрақ қойды, енді біздің ұлттық құрамаға неге ойыншы дайындамайсыз деп, енді Шама Бабаянға енді сол мүмкіншілік берді. Жақсы, негізі Оқжетпес жақсы бастады ойынды. Осы бірінші тайм өзіне сай, өзінің үйінде жанкүйерлер лық толы емес, енді бірталай адам келді, жақсы өзінің командасын енді алға өрбеп енді. Білмеймін, енді маған Оқжетпес ұнады, енді әттеген ай болды. Енді соңында пенальти сериясы енді лотерея ғой. Бұл жерде неше 9-8 ба, соңына дейін жеткізді ғой. Сол кезде Бексұлтан, Шәмші қателеспесем соға алмай қалды жалғыз соққыны. Бұлай енді жаман емес, Астана ары қарай ширек финалда қателеспесем елордалық дерби болады. Енді қызық болады деп ойлаймын. Енді бұл жерде жаңа қазақ ойыншылары шығарсын деді, енді бірінші гол шамалы Марышкинде шамалы қателік болған сияқты болып көрінді. Сол басқа айтарым жоқ, алып қосарым жоқ. Оқжетпестің өткен ойыны подкастта да айттық қой, ойыны андай қорықпай ойнайды да, қорғанысқа жатып алмай, Тобылға қарсы ойында болсын, кеше бүгінгі Астанаға қарсы ойында болсын. Және Алияр Мұхаммед 21 минутта гол соқты, алғашқы голын соқты осы премьер-лигадағы. Енді ойын туралы бір-екі ауыз айта өтсеңіз, Оқжетпес қазақтармен ойнап жүрген командалардың бірі біздің премьер-лигадағы. Қайсарды да алсақ та, Оқжетпесті де алсақ та, қазіргі өздерінің даму векторы біздің қазақстандық футболшылармен жасақталған командалар. Біріншіден психологик тұрғыдан оларға жеңіл. Әлде
Қайсар Ақтөбемен ойнаған кезде мен айтып едім, тек Қазақстанның ойыншылары менен Қазақстанның ең мықты бір командаларының бірі Ақтөбеден ұтылып жатса, оларды ешкім ұрыспайды. Жақсы қарсылық көрсетіп жатса, мақтайды. Сондықтан психологиялық тұрғыдан ешқандай қысым жоқ. Қысым жоқ, иә. Өздерінің потенциалдарын көрсете алатындай жағдай. Бірақ бәрібір де кішкене тәжірибе жетіспейді. Оқжетпесте мысалы Тоболмен ойнағанда ұтылатын ойын емес еді. Тең-бетең ойнайтын даже бір ойыншыға кем болып жатса да, Тобыл толықтай бір соны пайдалана алмады ғой. Енді мына қосылған минуттағы жіберген гол енді қорғаушының өрескел бір қатесі болды. Көбісі сол кезде қателеспесем Дайыров сияқты. Иә, Дайыров. Сол жерде көбісі қақпашыны кінәлап жатыр ғой. Мен осы өткен подкастта айтып өткем, сол Дайыровтың қателігі болған секілді. Егер мына қапталдан фланг передача, жоғары передача болса, ол вратардікі бар. Ал мынау төмен келе жатқан топ қақпашы өте қиын оған. Өйткені оның алдында қанша адам жүгіріп өтеді, біреусінің басына тиіп кетеді. Сондықтан ол алдыңғы бұрышты да қадағалап тұру керек ондай кезде. Енді мынау соңғы секундта басын алып қалғанда әрине қиындау болды қақпашыға. Бірақ Оқжетпес алдында да Атыраумен де ұтқан ойын. Мына Дәурен Жұмат пен Дамир Марат. Дәуренменен Мақтаралда жұмыс істеген едім. Тек бастап жатқан кезі ғой, жас бала. 20-шы жылы қаншада. Сонда талабы көрініп тұратын. Жұмасқалиевпенен салыстырушы едім сол кезде. Қалжыңдап айтып қоятын. Егер өзің алдында мақсат қойсаң, ерінбей тер төгіп жұмыс істесең, үлкен шеберге айналасың деп. Сол енді ақырындап алдыңғы жылы біраз премьер-лигада көрініп қалды ғой, Оқжетпес сатында. Неде мен алдыңғы жылы Жетісуда істеп жүрген кезде біз Астанада ұтылып қалғанбыз. Сонда гол соғып кетіп еді Дәурен Жұмат. Кішкентай болса да баспен соғып кеткен. Өткен жылы бірінші лигада ойнады. Биыл қайтадан Дамир Марат екеуі бір шетінен осмысленный ойын береді да, екіншіден азарт қой. Екеуі де ұшып тұрған, болашағы екеуі де зор ойыншы. Көбінесе ойынды солар ұйымдастырып отыр ғой екеуі. Атыраумен де ойнаған, Тоболмен де ойындар ұнады. Енді қазір Астана қанша ротация жасалса да, бәрі тәжірибе ойыншылар, ұлттық құрамының ойыншылары ғой. Жаңадан чемпионаттағы составқа қарағанда ойнап атқан Чондрич алдында ойнап жүрді. Вараговский ұлттық құрамда ойнап жатыр. Марычкин ұлттық құрамда ойнады. Быстров. Солардың сондай мықты құрамына қарамай өте үлкен қарсылық білдіріп. Кеше мынау Астана мен Ордабасы кезінде ойыннан кейінгі баспасөз мәслихатында журналистермен Бабаянның арасында үлкен конфликт орын алды. Енді сіз бапкерсіз ғой, қанша дегенмен Бабаянның айтқанымен қаншалықты келісесіз? Бізде бір команда ешқандай легионер, жергілікті ойыншы деп бөлінбейміз. Кім мықты, сол негізгі құрамға шығады дейді. Ал журналист осында ұлттық құрамаға ойыншылар қай жақтан келеді деп айтып жатыр. Осы енді өзіңіздің бапкер ретінде пікіріңізді білдіре өтсеңіз
қай тараптікі дұрыс? Енді бір үлкен бір сондай конфликт болды деп айта алмаймын. Иә, бір-бірімен сөз алысып қалды. Бабаянның орнынан егер ойлайтын болсақ, Бабаяндікі өзінікі дұрыс. Әрине біздің қазақстандықтарға, жаңағы Қазақстан мамандарына, Қазақстан жанкүйерлеріне біздің өзіміздің ұлттық құрамда ойнайтын ойыншылар ойнаса екен деп армандаймыз, солай ойлаймыз. Бабаянның алдында тұрған мақсаттар басқа бір бөлек. Мынау легионерлердің лимиті болмады ғой алдыңғы жылы, иә. Сол 22-23 жылдары біздің ұлттық құрам қалай жақсы ойнады, иә. Ол кезде лимит болған жоқ. Сол кезде барлық ойыншылар, Қуатта, Бейсебековте, Вараговскийда барлық ойнап жүрді ғой, практика алып жүрді. Былтыр лимитті алып тастаған кезде олардың бәрі қосалқы құрамға отырып қалды. Сондықтан біздің ұлттық құрамға ең жақтылар бәрі солар болып келді, бірақ ешқандай практикасы жоқ. Екінші шетінен ұлттық лигадағы командаларда бір дәреже мықты болды. Сол екеуі сәйкес келіп ұлттық құрамның нәтижесі өте төмен болды. Ал егер Бабаянды айтатын болсақ, менің ойымша бұндай конфликт болмау үшін біздің ұлттық құрамның ойыншылары ол жерде болмау керек, сонда ғана конфликт болмайды. Ал біз қазір толыққанды айта алмаймыз ғой, жаңа тренировочный процесте, ойындарда расында да Марочкинда, Быстровта, Вараговскийда төмен нәтиже көрсеткен шығар, жаңа конкуренцияға шыдамаған шығар. Сондықтан Бабаян нағыз сол уақытта қайсысы мықты, соны қояды. Әрине ол ұлттық құрам үшін деп шақырған мықты легионерлерді отырғызып қоймайды. Әлбек, сен қалай ойлайсың? Мен сол пікірім өзгерген жоқ. Мен айтып өткенде, бұл жерде ойыншылардың, жаңа ұлттық құраманың ойыншылар мүддесін бапкер қорғау керек емес, ойыншылардың өздері қорғау керек та. Бұл жерде егер ойнаймын десең, ұлттық құрамаға барамын десең, басқа жаңа ойын практикасы бар клубқа бару керексің. Егер ойын практикасы жоқ болса, басқа клуб іздеу керексің. Енді бұл жерде мысалы айтып жатыр да, бапкерлер жаңа ұлттық құрамаға ойыншы дайындау керек. Мысалы қазіргі ұлттық құраманың бапкері Али Алиев неше ойыншы дайындады былтыр. Қызылжардың бапкері болды ғой, сол неше ойыншы дайындады. Сол себептен міне осы жерде жауап тұрған сияқты. Ертең ұлттық құрамаға ойыншылар андай тапшылығы болып қалады деп ойламайсың ба алдағы 5-6 жылдықта? Менің ойымша мындай таза конкуренцияда керісінше бір жақсы ойыншылар өседі деген ойдамын. Негізі сол үшін лимитті алып тастағаны осы тек осы үшін ғой, таза конкуренцияда жаңа өссін деген. Шықпай жатыр ғой бірақ енді қазір біз. Неге Дастан Сатпаев шықты? Жаңа шығып жатыр ғой, неге шықпай жатыр? Қазір Алияр Мұхаммед шығып жатыр. Енді көп жаңа атаулар көріп жатырмық қой. Дамир Маратты айтып кетті, жаңа шығып жатыр. Жоқ, бізмен шықпай жатыр деп айта алмаймын. Жаңа ұлттық құраманың жаңағыдай керемет Алмас Төлебай мысалы, Елмайда легионер көп қой. Бірақ жеңіп алып тұр өзінің позициясын. Сол себептен бұл жерде мен егер ойыншы шын мәнінде де мықты болса, ол жеңіп алу керек оның конкуренциясын. Енді жаңа кубок матчында бізде Астанада жеңіспен Ақтөбе ойнады, есеп 1-0. Жеңістің пайдасына сенсация болды деп айтуға болады. Гол автор Матия Ром, словениялық ойыншы, 77-ші минутта соқты. Иә. Не болды бұл? Ақтөбе бірден маусым бастала салысымен 2 трофейден айырылып қалды. Тек чемпионатты жеңу ғана қалып тұр. Сосын Евро маусым бар, иә? Енді ол жақта. Иә. Енді бұл жерде Ақтөбенің құрамын көрдік қой. Бұл жерде ойыншылардың жартысы енді Леоны бұл жерде ротация берген сияқты. Сосын келесі ойын ұмытпайық кіммен екенін, Тобылмен. Соған да дайындық болып жатқан шығар. Енді кубок деген негізі жақсы трофей. Себебі бұл дейтін кубок жаңа Еврокубокқа алып келетін ең қысқа жол.
бес Ну, па Ақтөбе алты- соның иә, арқасында. иә соның арқасында бес па 6 матчтың ішінде сен Еврокубокқа түсуің, ол еще лига конференция емес, Европа Европа лигасы. иә Европа лигасына түсесің, ол деңгейі жоғары ғой. Сол себептен енді Ақтөбе өзінің кубогын қорғай алмады. Бұл жерде енді тең ойын болды. Бұл жерде Саят Жұмағали да шықты, бұл жерде жаңағы Бадатқайыр сол жағынан қайтадан шықты, сосын жаңағы Өміртаев шықты, Сейд Ахмет шықты. Енді бұл жерде ротация болды, көп бастап құрамның ойыншылардың көбісі болған жоқ. Габи Кеке, Әлібек Қасым сияқты ойыншылар болған жоқ. Сол себептен бұл жерде былай ойын алдында да негізі тең ойын болу керек еді. Бұл жерде енді шын мәнінде ойын тең өтті. Енді шамалы жеңістің жолы болып кеткен сияқты ол кезде. Лайықты есептейсіз. Иә. Бұл жерде 1-0 ар жаққа немесе 1-0 бер жаққа болса да ешкім таң қалмайтын еді. Бір голға дейін матч болды да. Сол бір голын жаңағы бұрыштамадан кейін Ром соқты. Асқар, сіз қалай ойлайсыз ойын туралы? Мен біраз аналитика жасаған кезде былтырғы маусымның екінші жартысында да айтып едім, жеңіс өзінің орнын сақтап қалды. Сол кезде біраз точно жаңағы селекция жасап, кейбір ойындарда жақсы ойын көрсетіп, биылғы маусымда да чемпионаттағы лидерларға тойтарыс бере алатын командалардың бірі деп биыл да айтқам. Жеңісті ма? Жеңісті, иә. Өйткені жақсы біздің Қазақстанның ойыншыларымен жасақталды биыл құрамын. Мынау грек тренер да өзін былтыр жақсы жағынан көрсетіп. Мен Ақтөбені қазіргі ойынымен, құрамымен, мысалы Қайрат пен Астананың қасына әлі қоя алмаймын. Ойыны да жаңағы әлі тұрақты емес. Құрамда егер кубок тұтқан команда, Лига Европада ойнайтын команда, чемпиондыққа бір үміткер команда, мысалы 2-3 ойыншыменен ротация жасайтын болсаң, сапасы төмендемей керек. Мысалы мына ойында мен бір Ақтөбенің басымдығын көрген жоқпын. Керісінше жеңісте бір-екі жағдай болды, 100% жағдай. Сондықтан бір сенсация деп айта алмаймын бұл ойында. Егер мысалы Астана Оқжетпеске жаңағы пенальтиден ұтылып кубоктан шығып кетіп жатса, сол сенсация болар еді. Қазір мына Тобол Жетісудан ұтылып жатса, ол да бір кішігірім сенсация деп айтуға болар еді. Ал жеңістің мына жағдайдағы ұтқаны мен үшін аса таңғаларлық жағдай емес. Әділетті есеп тағы да. Әлібек, сенің ойының өзгерген жоқ па осы ойыннан кейін Леоновтың қалуы туралы? Жоқ. Жанкүйерлердің бәрі ертең Европа лигасы басталмай тұрып командадан кету керек деп жазып жатыр комментарийде оқысам. Жоқ, әлі енді кубок дейтін. Жеңіс енді сезбей өту керек еді ғой деймін да. Неге сезбей? Мен үшін Ортанқол команда әлі бірінші жеңісі, оның үстіне айтпақ жеңісі. Бірінші жеңісі. Жоқ, бұл жерде айтылмайды. Бұл кубок болғаннан кейін енді кубокта біз білеміз ғой, былтыр да Қайрат та Астана да ерте ұшып кетіп жатты. Бұл жерде ешқандай таңға әлде қажет болған жоқ па кубок Ақтөбеге? Мүмкін қажет болмай қалған сияқты болды маған. Себебі енді ойыншылардың құрамды көретін болсақ, енді бұл жерде шамалы былай берген сияқты болды, мен ойымша. Немқұрайлы қараған сияқты болды да. Былай енді сосын жеңіс бір шамалы қолайсыз қарсыласты Ақтөбеге. Ыңғайсыз. Иә, жаңағы ыңғайсыз, себебі андай өте төмен, жаңағы блок қорғаншы өте төмен ойнайды. Ақтөбе енді пост кеңістікте өзінің ойыншыларын Жайрожан, жаңағы Думбия, жаңағы Сейд Ахмет сияқты шапшаң ойыншылар арқылы енді тез жаңағы кең кеңістікті жаңағы қолданып, енді жаңағы шабуылды сөйтіп өрбейтін команда ғой. Енді бұл шамалы ыңғайсыз қарсылас болғаннан кейін де бір шамалы жол болмаған сияқты. Енді көреміз, енді Тобылға қарсы енді нағыз сынақ сол жерде болады деп ойлаймын негізі. Ағайын, сіз мынау Хан Тәңірінің бас бапкері болдыңыз ғой. Хан Тәңірде ойнады, Ордабасымен 0-2 есебімен жеңіліп қалды.
Ордабасы сапынан Эвертон, Джимо деген легионерлер гол соғыпты әйтеуір. Сен Эвертонды өткен подкастта айтқанбыз. өткен подкастта. Мен енді хан тәңірдің өткенде бірінші лига басталды ғой, бізде сол кезде ойын Ақтөбе жаспен ойнаған ойынын көріп қайттым. Енді ойыны бірінші лигада да бір ондай қатты бір күшті емес сияқты көрінді да маған. Ақтөбені 0-2 есебімен жеңді, бірақ ойын жоқ сияқты болып көрінді. Мына ойында көрдіңіз бе сіз хан тәңірі Ордабасы? Толық көрген жоқпын, біраз көрдім. Енді алғашынан ақ екі категориядағы команда ғой. Хан тәңірдің бірінші лиганың үздігі деп айта аламыз ғой қазір? Қазір биылғы жылы кішкене команда басшылары дамыту векторын өзгертті. Былтырғы жылғы командада тәжірибелі ойыншылар көп болды ғой. Былтыр жаңағы бірінші лиганың лидерларына жақсы конкуренция көрсететін команда болған. Биыл қарап отырсақ, құрамында тәжірибелі ойыншылар аз ғой. Тек Ильяс Амирсейітов, Амирсейітов, былай кішкене алғанда Зайниддинов бар, қақпашы Нұрмұхамедов болды, Әлшер Рахымжанов біраз ойнап қалған. Болды, қалған бәрі жас ойыншылар. Сондықтан команда басшыларының айтуына қарағанда біз биылға алдыңғы 2 жылы премьер-лигаға шығамыз деген мақсат қойылып тұрса алдында, биылға ондай мақсат қоймады. Сондықтан көбінесе жас ойыншылармен жасақталды команда. Әрине, сондықтан Ордабасына бір жақсы бір қарсылық көрсете алады деген үміт аз болды. Соның салдарынан тәжірибенің жетіспеген бірінші голда қателікті өзіміз көрдік. Диас Күшкінбаев. Күшкінбаев бір қателеспейтін жерде допты беріп қойып. Әрине, Ордабасының басымдылығы үлкен болды. Деңгейі жетпей жатқан көрінді ғой. Алғашқы бапкер отставкаға кетті. Бразевичтің орнына Милич Чурчич Қызылжарға жаңадан бапкер болып тағайындалды. Бірақ бүгінгі кубок матчында ол болған жоқ. Келесі матчтардан бастап болады. Чурчич қайтып келіп жатыр. 2023 жылы ма Тобылда болды. Қалай бағалайсың енді, қалай ойлайсың? Қызылжарда өзгеріс бола ма осыдан кейін? Мен үшін түсініксіз. Бразевич енді толыққанды цикл жаңа оқу жаттығу жиындарын өткізді командамен бірге. Команданың өз жиынын тақтады. Сосын команда өз жинағаннан кейін неше 4 турдан кейін босатқаны мен үшін бір қысық жағдай негізі. Милиш Чурчич Тобылда негізі жақсы болған секілді болды, бірақ мына қазіргі Қызылжардың ойыншыларына келетін болсақ, сәл келіңкіремейтін сияқты. 3 қорғаушы, Чурчичті білеміз, 4 қорғаушымен, 2 орталық қорғаушымен ойнайтын, бұл шамалы венгерлерге тәуелді екенін білеміз. Бұл жерде енді Қызылжарда шамалы венгерлер аздау екенін білеміз. Бұл жер Валиулинді енді толыққанды венгер деп санауға да болмайды, ол көбінесе латеральді. Енді бұл жерде бапкерге команда сәл келіңкіремейтін сияқты. Бірақ көреміз енді, алда көреміз. Милиш Чурчич енді былай болды ғой, кім бірінші отставка кетеді, соның орнына Милиш Чурчич. Қай командада бірінші Леонов кетсе, соның орнына баратын еді. Енді отставканы күтіп жүрді, Милиш Чурчич енді Қызылжарға барды. Көреміз енді. Енді мен үшін бір қызық жағдай. 4 турдан кейін бапкерді ауыстыру дейтін мен үшін қызық жағдай. Бапкер ауыстыру мүмкін тағы бір команда, ол Атырау. Магомед Адиев келуі мүмкін деген сыбыс ақпараттар жүріп жатыр. Оны Адиевтің өзі де айтпақшы не істеді ғой? Сен ол ақпаратты қайдан білдің? Ол ақпаратты біз sportpuls.kz сайтынан оқыдым. Құрметті көрермен, егер сіздер де осындай эксклюзивті жаңалықтарды, мақалаларды қайдан оқырыңызды білмей жүрсеңіздер, онда кез келген браузерге sportpuls.kz деп жазыңыздар, оқыңыздар. Ол жақта тіпті лайв скор бар, сол жақта топ-5 чемпионаттың және Қазақстан премьер-лигасының ойындарының нәтижелерін, құрамдарын барлығын көре аласыздар. Сондықтан Спортпульспен бірге болыңыздар. Енді Асқарға Магомед Адиевтің Атырауға келуі туралы не ойлайсыз? Егер келген жағдайда Атыраудың ойыны өзгере ме? Енді біздің ұлттың құрамынан кеткеннен кейін Ахматқа барды. Ахматтан кетіп қанша әңгімелер жүрді, Ресейдің командаларының біреусіне барады деп. Мына Атырау менен
жаңағы әңгімелер басталғанда өзі де қарсы болмады ғой, мен бұрыннан сөйлесіп жүрмін деп. Горовенконың келгені бір Горовенконың өзіне кішкене қолайсыз жағдайда келіп қалды. Өйткені клубтың құлдырап жатқан кезінде құлдырап ана бір системадан екінші системаға ауысты ғой олар. Жаңа қазір мемлекеттік неге қайтадан көшіп жатыр. Бүкіл жаңа команданың басшылары кетті, ойыншылардың бір 70-80% кетіп қалды ғой ойыншылардың да. Сондай бір қолайсыз жағдайда келді. Менің ойымша команданың өзінің ойына, өзінің жаңа көзқарасына сай жасақтай алмады ғой деймін. Әрине біз ішінде не болған толық білмейміз ғой. Бірақ менің ойымша сол толыққанды өзі жасақтай алмады. Жаңағы команданың жағдайына сай ойыншылар алды. Жақсақ бастаған сияқты Елімайды, одан кейін Оқжетпеспен де жақсы ойнауға бір қолайлы жағдай болды ғой енді. Біздің чемпионаттың лидерлары емес, Оқжетпес олармен ұтып атса жағдай вообще жақсы болар еді. Бірақ осы бәр проблемалардың бәрі жиналып тұрғанына қарағанда бұл кездесу жағдай емес сияқты, өйткені сондай проблемалар команданың шетін қаптап тұрса, әйтеуір бір шетінен шығар еді. Сондықтан Адиев келгеннің өзінде қазір өзгертер ме, өзгерте алмай ма? Жазға шейін дозаявка жоқ. Менің ойымша Адиев Ресейден күтетін сияқты жұмысын. Бұл ақпаратқа енді мен де бір қатты сене қоймаймын, бір хайп деп айтуға бола ма, қалай енді Дидар мырзаның бір іс-әрекеті ма, бәлкім. Иә. Енді кубок ойындарының басқасын талқылаудың меніңше қажеті жоқ сияқты. Жалпы осы маусымдағы чемпионат туралы айта өтейік, трансляция туралы, төрешілік туралы, чемпионаттың деңгейі қазір түсіп кетті деп айтып жатыр. Мен айтып жатырмын, иә. Толықтырып айтушы соны. Соны толықтырып айту. Неден бастаймыз? Төрешіліктен бастайық. Төрешілік сен ойынша қазір қандай? Төрешілікке меніңше бір андай ойбай дейтіндей нәрсе болып жатқан жоқ сияқты. 2022-23 жылдары Ақтөбені қысты деген сияқты сондай бір көзге анық көрінетіндей қысымдар болды да, бірақ осы маусымда мен ондай нәрсе көріп тұрған жоқпын. Әзірше турдақ жаңа төрешілер, ол турдың ішінде бір сынап айтатындай нәрсе емес сияқты меніңше. Жоқ, енді мен андай қызықты, қазір ана басшылар айтып жатыр, төрешілік жақсарды деп. Мен былай түсінбеймін да, былтыр сол мысалы қателіктер жіберген төрешілер мысалы деңгейі күрт өзгеріп кетпейді ғой. Дәл сол төрешілер енді төрешілік етіп жүргендер, олардың деңгейі сол баяғы былтыр болған, одан бұрын болған сол баяғы адамдар, олар деңгейі көтерілмейді, олар жіберетін қателіктерін жіберетін. Мен мысалы міне түртіп отырмын, мысалы Ордабасы Ақтөбеге қарсы Скворцовқа болған пенальти, сеніңше пенальти болған жоқ па? Не қолға тиген ба? Жоқ, ол жерде аяғынан тепкен, басып кеткен кезде. Мысалы сол кезде Ақтөбедің негізі 0-0 болатқан ойында мысалы Ақтөбе жеңіп кетсе, қазір бірінші орында тұратын еді. Енді нәтижеге енді ықпалын тигізіп жатқан қателіктер ғой. Мысалы Атырау Елімайда пенальти болды ма, болмады ма, ол жерде енді андай да екі заттың факторы болып тұр. Камера дұрыс емес, бір жағынан енді төрешілер. Менің ойымша пенальти ана жерде болған сияқты болды да, бірақ пенальтиға дейін ана жерде Барбоза Жұмахановты ұстаған сияқты болды, мен ойымша. Сосын Қайрат Ордабасы Швыревқа көрсеткен қызыл қағазы. Енді ондай жағдайлар, білмеймін, бір матчта бір болатын жағдай. Ана жерде допқа таласқан кезде енді шынтағы бетке тиіп кетті. Бұл төрешілердің өзінің трактовкасында да жазылады, негізі сары қағаз деп. Егер ол өзі мысалы Миладиновичтің қызыл қағазы және Швыревтің қызыл қағазы, ол екеуі пара-пар емес қой. Мысалы Миладинович ол жерде әдейілеп тұрып ұрды, Швырев допқа талас кезінде шынтағымен тиіп кетті. Ол сол сияқты. Сосын қандай кеше мысалы ең кеше қателік мен үшін Қызылжар Қайсар соңғы минутта Қызылжардың шабуылы жатыр да, и Марат Ысқақов өзі кедергі келтірді да бірінші шабуылға. Сосын
ана жерде болмаған сияқты болды менің ойымша болмаған сияқты фол болды, фол берді, сол айыптаудан наек салып кетті. Енді мен мына жерде бәрі дұрыс емес деп айтып жатқан жоқ, мүмкін бәрі де дұрыс шығар, бірақ ана бір бізде КДК ма бір сондай бізде жиналыстар болады ғой, жаңағы бізде эксперттер жиналатын, сол эксперттер өзінің жаңағы несін айтып кетсе, бір ашық өздерінің бір жабық есік, біз білмейміз да оны не болып жатқанын, олар өздері бір ар жағынан шешім қабылдайды да, и бізге дейін жетпейді ол жер қате болды ма, қате болған жоқ. Мысалы сол Ордабасы Ақтөбеде болған мысалы төреші Рүстем Омаров мысалы әлі төрешілік еткен жоқ сол матчтан кейін. Демек қателік болған секілді, төрешілердің өз ойынша демек қателік болған сияқты болған. Оны неге бізге айтып өтпейді? Сол да бір ашықтық керек шамалы төрешіліктен. Былай енді төрешіліктердің деңгейі күрт өзгеріп кетті деп айта алмаймын. Енді салыстырмалы түрде, сен жаңа айтып жатқандардың барлығы ол андай ғой, бір шұқып отырып тауып алуға болатын. Ол кез келген ойыннан тауып алуға болады да, мысалы сен айтып жатқан нәрселер. Жоқ, енді мүлде жоқ дейтін. Мысалы, енді пенальти мысалы Ақтөбе Ордабасы нәтижеге ықпал ететін еді ғой. Ол жерде енді 50-50 болды ғой. 50-50 болды. Енді сол жерде мысалы бізге айтып өтсе деген да, мен бізде айтып жатқан жоқпын да, болды беру керек, 100% беру керек деген сияқты. Біз ондай жоқ. Ол кезде бар да қаралған жоқ. Сол да менде сұрақ. Жалпы былай енді бізде сезон енді әлі маусым енді басталып жатыр да, бізде басты төрешілік енді қателіктер алда деп ойлаймын, сезонның сол 26-шы турдан 20-шы турдан басталады бізде қателіктер. Вот сол кезден бастап енді көреміз. Бізде қазір мынау премьер-лигадан беттингтің атауы алынып тасталды ғой, бірақ беттинг өзінің қаржыландыруын әлі де тоқтатқан жоқ. Тек негізгі атауы болмайды, бірақ жаңағыдай спонсор бола береді. Енді осы ретте букмекерлердің бір ықпалы болады деп ойламайсың ба? Әлде сондай бір күмәнді ойындарды көрдің ба осы уақытқа дейін? Әзірше жоқ. Мен күмәнді ойындар осы бірінші айналымнан кейін болатын секілді, мен ойымша. Күмәнді ойындар чемпионаттың аяғында кімге очко керек, мысалы Тұран мысалы. Ол ұшпайтын команда, бірінші алтылыққа Еврокубокқа таласпайтын команда. Бір өзінің керекті ұпайын алған кезде мүмкін басқа командалармен келісіп жатыр. Сондай күмәнім бар да, ешкім ұпай керек емес командалар сол кезде келіседі деген. Әзірше енді маусымның басында ешкім келісіп жатыр деп күмәнді матчтар енді жоқ әлі. Асқар ағай, сіз футболшы кезіңізде бір осындай қызықты сәттер болды ма, бір келісілген матч деген сияқты? Одақ кезінде ондай жағдайлар көп болды ғой. Жоғарғы топта болып жатса, өзің ойлап көр, бірінші лига, екінші лига, телевидение ештеңе жоқ. Ондай жағдайлар болды. Тура өзінің басымнан өткен жағдайлар болған жоқ. Бапкер кезіңізде ше? Бапкер кезімде мен 10 жыл Агайменен істеген кезде біз Жеңіспенен басында, одан кейін Ақтөбемен 10 жыл қатар тек бірінші орынға таласып жүрдік қой. Сол кездегі мен бір Таболда істеп жүрген кездегі бір жағдай есімде. Жеңіспен, Шахтерменен Востокта. Сол ғана, бірақ соның нәтижесінде біраз қатты шу болып, Индергаус, Колоколосов біраз жазаларын алды емес па? Сондай ғана әңгімелер болды, бірақ көбінесе бәрі біздің Жеңіспен де, Ақтөбемен де ойындарымыз жасалғанда шешілген. Жалпы біздің төрешіліктердің деңгейі қандай деп ойлайсыз? Қазіргі төрешілер өздерінен мына вар арқылы бірталай жауапкершілікті алып тастады. Менің ойнаған кезімдегі, содан кейін бастапқы жылдары бапкер болған кезде төрешілердің абыройы жоғары болатын. Ойыншылардың алдында, бапкерлердің алдында сыйлы болатын. Ол кезде Құрманбек Ардабаев, Кулаков сияқты мықты төрешілер болды ғой. Олардың бәрін ойыншылар да, бапкерлер де сыйлайтын. Қазір ойыншылар мен ойыншы көбінесе танымайды жаңағы бапкерлер.
мына бар енді әрине жауапкершілікті алып тастады кейбір жағдайларда бір анық моменттер болып тұрады ғой. Иә. Соның өзін варға жүгініп аналардың айтқандарын тыңдап отырып, не өзі бір толыққанды шешім шығармайды. Сондықтан жалпы менің ойымша қазіргі төрешілер мына халықаралық ойындарға барып жүрсе де жалпы менің ойымша деңгейлер төмендеу сияқты. Иә. Трансляция туралы кубокта меніңше бәрі жақсы болған сияқты. Ешқандай төртінші турдағыдай қателіктер болған жоқ. Төртінші турда жаңағы Оқжетпес тобыл матчында, Астананың матчында біраз енді болды қателіктер. Сен Оқжетпестің ойынын көрмеген сияқтысың. Көрген жоқпын, иә. Қандай қателік болды? Біздің түсіріп жатқан камераның қасында дәл сондай бір камера тұрды да. Жаңағы Дамир Марат мысалы, былай қапталып Оқжетпес шабуыл кезінде бір камера бұрған кезде екінші камераның жаңа несі бұрышы экранның жартысын алып тұрды. Енді оны комментатор да қателеспесем Ербол Қайыров болды сол матчта комментатор. Ол сол комментатор да атап өтті. Енді қателіктер көп. Трансляцияда былай айта кетейінші, былай көбісі ойламасын, тырнақ астынан кіргізіп жатыр деп. Ондай емес. Мен өзім көргенімді айтып жатырмын да. Трансляция былай жалпы бейненің сапасы, көріп жатқан картинканың сапасы жаман емес. Оған ешқандай даум жоқ. Маған тек ұнамайтыны бір жағынан қатады, ойындар қатады. Мына ютубқа келгені ол жақсы. Ол сенің интернетіңнен емес па қату? Жоқ. Ол басшылық та бәрі айтып жатыр. Ол жаңағы стадиондағы бар интернет жаңағы күші жетпейді деді ме, сондай бір нәрсе деді. Сол маған ұнамайтыны сол қататыны, сосын трансляция мысалы Оқжетпес тобыл сияқты бірінші жарты сағатын көрмей қалғанымыз. Сондай сәттер көп болып жатыр да. Төрт-ақ тур өтті, жетіп қалды моменттер. Сосын менде көп сұрақтар графикаға байланысты. Графика так мен былай бас продакшн енді бәрі басшылықтың бәрі айтты ғой, енді 3-ші турдан бастап бізге уақыт берді. Мен бірінші 2-ші турда қараған жоқпын. Трофимес Танжарыққа көрсеткен жарығазын Трофимес деп жазған, оның бәрін санамаймыз. 3-ші турдан бастадық. Міне Астана Жетісу ойында Сисенді Мұхамеджан деп қойған да. Енді жарайды. Сосын сен 2-3-4-1 дейтін схеманы көрдің ба футболда жалпы? Жетісу сондай схемамен ойнайды екен. Біздің графика. Сосын жаңа біздің графиканы қоятын адамдар Исламбек Қуатты, сосын жаңа Темірлан Ануарбекті қорғаушы деп ойлайды екен. Орталық қорғаушы. Исламбек Қуатты оң жақ қаптал қорғаушы деп ойлайды екен. Сосын сайтта Ақтөбе мен Атырау ойынның нәтижесі 3-1 деп тұр. Сосын тағы не бар? Сосын маған бұл жерде бір не да, бұл жерде енді қателік емес, ойыншылардың аттары қазақша жазылса деген нем бар да, өзімнің. Қазақша жазылса екен дегенім бар. Сосын мына уақыт қосылады ғой, мысалы 45-те 1 минут қосылады. Сосын 1 минут таймер жүреді да, сосын 59 дейді да, бітіп қалады сонымен. Сосын ары қарай шамалы жүре берсе таймер, біз көріп отыратындай қанша минут артық ойнады немесе кем ойнады, соның бәрін көріп отырсақ, мен өзім тек нелерім ғой. Сосын тағы қандай қажет тұр? Тізіп әкеліпсің ғой бәрін. Тізіп алып келдім мен дайындалдым, иә. Сосын Тобыл Елімай сайтта Елімай 8 ойыншы жазылған. Сосын тағы не бар? Сары қағаздар кейбір матчтарда көрсетілмейді, повтор ол жоқ, повтор көрсетсе бізге рахмет. Голдардың повторын шақырып көреміз бір шамалдан кейін. Сары қағаздікін ол мүлдем көрмейміз. Сосын жаңа Қызылжар мен Тұран ойында жаңа жоғарыда қандай жейде ойнап жатқанын жазылу керек қой. Қызылжар, Тұран біреуінде жасыл, біреуінде көк. Қайсы жасыл, қайсы көк деп ойлайсың? Енді мынадай нәрсе да, бұл чемпионаттың ұйымдастырушылары айтты ғой, 3-ші турға дейін уақыт беріңіздер. Олай айтқанымен ертең жазға таман барлығы дұрысталатын сияқты. Бізде енді Қазақстанда арнайы футболды түсіретін продакшн жоқ, ал бас продакшн ол жаңағыда небір кино, сериалдар, шоуларды түсіріп жүрген тәжірибесі бар продакшн, олардың қолдарынан келеді деп ойлаймын. Мен жаңағы айтып өткен графика ол енді меніңше ұсақ түйек қателер, оның барлығы жазда ертең дұрысталатын секілді, сондықтан жерден алып жерге салудың да меніңше қажет жоқ сияқты. Енді мен ол көрермен ретінде менің жанкүйер ретінде көрермен ретінде мен талабым ғой, мен талап ете аламын ғой.
мысалы. Сол себептен осы мен талабым осы жаңағы. мен мына нәрсені айтқым келіп отыр. Кеше мынау Оқжетпес пен Тобыл кезіндегі үлкен қателік орын алды ғой. Жарты сағат ойын көре алған бір таймды мүлдем көре алған жоқпыз. Қазақстан футбол федерациясының баспасөз қызметі осы нәрсеге жауап берсе екен деймін. Әрбір трансляцияда болған әрбір қателіктерден кейін Инстаграмдағы әлеуметтік желіге мынадай оқиға орын алды, осы үшін кешірім сұраймыз деп жазса екен деймін. Осындай жауапкершілікті алса екен деймін да. Бізде андай арты жабылмай кетіп қалады. Болды. Аға, сізге трансляция биылғы трансляция қалай болды? Мысалы осыдан 2 жыл бұрынғы 22, 23, 24 жылғы трансляциялар сіздер қанағаттар? Жоқ. Сол бір деңгей ғой ағай, мен оны бұл жерде менің ойымша биыл одан төмен сияқты сапасы. Менің сол жылдары мен кейде телевизионшылармен сөйлесетін. Көбінесе менің жаңағы талап қоятын режиссерларға. Ойынның режиссері болады ғой. Қай кезде жаңағы қайталауды жаңағы дұрыс жіберу керек. Мысалы Европаның жаңағы Лига чемпионов болсын, солар Европаның біріншіліктерін қарап отырсаң, бір қауіпті жағдай болды қақпада. Ол жаңағы бұрыштамаға кетті топ. Мысалы ана команда ұтылып жатыр ма, тезірек ойынға қайтадан қосады допты. Қайталау кезде көрсетпейді олар. Иә? Ана бұрыштаманы орындағаннан кейін бір пауза болғанда көрсетті. Біздікілер үстіне бәрін сала береді ғой. Қауіпті жағдай болды, бұрыштамаға кетті, или бір айыптауы болды. Қайталауды көрсетіп отқанда, ана айыптауында бұрыштаманы уже орындап кетеді. Соны білмеймін, мен былай Әлібек сен сияқты жаңағы графика жоқ, прям сондай материал жинаған жоқпын. Бірақ енді ойындарды күн бәр почти жібермей көріп отырғаннан кейін биылғы сапасы төмен сияқты. Биыл камералардың саны аз болды мысалы. Осы маусымда көбейіп жатыр. Содан кейін мына қайталауға қайталау аздау. Аздау. Сосын жаңа басты қателік менің ойымша, бас продакшн енді жаңа Ақылбек Досжановтың өзінің жаңа сұхбатын көрдік қой, ол айтты. Қателік болса айтыңдар, маған өзіме звондап айтыңдар. Енді телефоным жоқ, енді YouTube арқылы жеткізсек деген ойым бар. Мына жерде бас продакшн менің ойымша, ол тек менің ойымша, басты қателік бұл жерден жаңа режиссерлардың арасында немесе жаңа операторлардың арасында жаңа футболды кішігірім былай білетін адам жоқ секілді. Сол адамдар қай жерде қай повторды көрсететінін білмей қалады. Сосын қай жерде бапкерді көрсету керектігін түсінбей қалады. Қай жерде сары қағаз алған ойыншыны көрсету керек. Сол қай жерде жаңа офсайдтық камераны көрсету керек. Қай жерде воротның артында гол болған кезде мысалы бір повтор көрсетеді, немесе көп болса 2-ақ повтор көрсетеді. Мысалы қақпаны артынан көрсетсе жақсы болатын еді. Сосын жаңа офсайдный линия дейтін бар, офсайдтық линиядан көрсетсе бір повторды. Шамалы повторлар көбейтсе деген мен тек сол ойым да. Тек сол. Жалпы былай тек соны өздеріне жаңа футболды шамалы түсінетін адам болса, мен ойымша енді федерациямен бірге жұмыс жасайды ғой, бар шығар енді ондай адам. Енді әзір көрмей Аға, енді қазір ойындарды көріп жатсыз ғой, Премьер-лигадағы. Сіздерге ойын кестесі қалай сізге? Күнтізбесі. Ойындар бір сағаттан кейін бәрі бірге болып кетіп жатыр да? Қатарынан 3 матч болып жатады да, соны көре алмай қаламыз. Иә, ондай бір-біріне үстіне түсетіндей алдыңғы жылдар болған жоқ қой. Иә, соны менің ойымша болған жоқ. Иә. Мен жетісуда істеп жүрген кезде даже бізден сұрайтын трансляция үшін былай қоя аласыздар ма, былай қоя аласыздар ма деп ойын уақытын. Қазір әрине бір-бірінің үстіне түсіп жатыр көп ойындар. Ол әрине дұрыс емес ма? Ресейдің чемпионатын алып отырсаң, бір-бірінің үстіне түсіп жатқан бір ойынды көрмейсің. Жай болсын, ерте болсын бастайды.
әйтеуір араларында уақыттары бар. Әрине бұны дұрыстайтын бұл жерде сұрақ көп. Енді меніңше ертең жазға қарай бәрі дұрыс болатын секілді. Қазір енді ауа райы көктемде кейбір өңірлерімізде қар жауады, жаңбыр деген жоқ, сияқты. бұл жерде жабық ареналарда да ойнап жатыр ғой, мысалы жаңағы тобыл арена бар, Астана арена бар. енді бұл жерде дейтін түні күні қарамайды ғой, бұл жерде ойнай береді ғой. енді Ақтөбе, сол жақта Атыраушы. жоқ, олар мейлі, олар сағат 3-те 5-те бастай берсін енді. ол жер жарайды. Бірақ енді мына жерде жаңағы освещениесі бар, жаңағы жарығы бар, стадиондарда шамалы кешірек бастаса болады ғой. Мысалы кеше Қайраттың матчы тым ерте басталған сияқты болды. Каспиймен болған ба? Каспиймен ойын тым ерте басталған сияқты болды менің ойымша. Астана аренада болып жатқан матчтар тым ерте басталып жатқан сияқты. Бұл жерде жарық бар, білмеймін не үшін 3, 5, 7 деп қойса болады ғой, мысалы матчтардың арасына сөйтіп қойса болады ғой. Олар 3 дейді, 4 дейді, 5 дейді, сосын тағы 6 дейді. Ол қатарынан 3-4 матч болып жатады да. Сосын жанкүйерлерге барлық матчты көре алмай қаламыз. Сол жағы тиімсіз да. Сосын мына күнтізбені енді бекіткен кезде менде басты сұрағым мына, олар білді ғой, мысалы Ордабасы мен Тұран бір стадионда ойнайтын, жаңағы Қызылжар мен Тобыл бір стадионда ойнайтын, сосын жаңағы Елімай, Астана, Жеңіс бір стадионда ойнайды. Мына Тұран мен Ордабасы бір турда немесе екеуі үйде ойнайды, немесе екеуі сырт алаңда ойнайды. Ол дейтін жанкүйерлер, мысалы Шымкенттегі жанкүйерлер сонда Шымкенттен 2 күн қатарынан келу керек па сонда? Олар егер Тұран өз алаңда ойнаса, Ордабасының сырт алаңын қоюға болады ғой мысалы. Сосын жаңағы Тобыл аренасында сөйтсе, жаңағы Қызылжар мен Тобылдың ойындары, мысалы Тобыл бір мысалы Италияда мысалы командалар бар ғой, бір стадиондар, Милан сияқты. Олар мысалы Миланда үйде ойнап жатса, аналар сырт алаңда ойнайды. Ол дейтін кәдімгі практика ғой, әлемдік практика бәрі жүргізіп жатқан. Не екенін білмеймін. Осы Тұран мен Ордабасы 3 тур ма 4 тур қатарынан екеуі бірдей сырт алаңда немесе өз алаңда ойнайды. Бұл сол Түркістандағы, Шымкенттегі баратын жанкүйерлерге ыңғайсыз ғой енді. Неше 3 сағат па 2 сағат па арасы дейтін, сол жүру дейтін. Сосын күнтізбе бойынша мына бірінші 4 турда Ордабасы 3-тікпен ойнаған қалай? Бұл не емес па? Әділетті ма, қалай ойлайсың? Енді оны арнайы Ордабасының несіне қарап ыңғайлап бермейді ғой. Ол меніңше бәрі әділетті болған сияқты. 4 турда бірінші 3-тікпен ойнаған. Білмеймін, менің ойымша бұны енді екеу жарайды енді. Алғаш 4 турда, алғашқы енді бір 4-ші турдан бастап болса екен, бұл алғаш 4 турда бастапқы 3-тікпен ойнағаны мен үшін бір қызық жағдай. Ол командамен бәрібір енді маусым ортасында болсын, аяғында болсын бәрібір ойнайды ғой. Жоқ, бұл жерде мысалы қара, сен Андрей Мартиннің орындасың. Андрей Мартин енді бұл жерде орын сақтап қалу керек. Енді біз білеміз ғой, біздің басшылықтың шыдамдылығы қандай екен. Онда шыдамдылығы жоқ. Бұл жерде бірінші 4 турда сен 3-тікпен ойнайсың, ұпай жоғалтасың, сен орнынан босатады. Олар басшылық қарап жатқан жоқ қой, кіммен ойнап жатсың, ары қарай. Мысалы, былтыр дейтін Леван Каргалидземен Жеңіс дәл сондай жағдай болды. Ең басты турларда ол фавориттер қарсы ойнады да, орын босатты, одан кейін Акисова Вальс келді. Енді аутсайдер жеңіл қарсыластарға қарсы ойнап берді. Енді бұл жерде мен наразылығым сол. Сосын мен күнтізбені қарап шықтым да, мына Қайсар мен Тобылдың күнтізбесі мен үшін қызық. Мына бізде Атырау мен Қайрат ойнап кеткен матч, ол дейтін шегерілген матч болды негізі. 16-ші турдың матчы. Олар демек қате бар. Олар жайдан жай ауыстырмайды ғой. Ол 16-ші тур Европа кубогының басталатын кезі. Сол себептен уже қателікті көріп тұрмыз. Сосын мына Қайсардың жазда болатын жағдай 12-ші шілде Ақтөбеге қарсы ойнайды, 19-ші шілде Қайратқа қарсы ойнайды, және 2-ші маусым Астанаға қарсы ойнайды, одан кейін Ордабасыға қарсы ойнайды. Қатарынан 4 команда, Еврокубокта ойнайтын 4 команда. Ол командалар мысалы ойынды шегеру сұраса, сонда Қайсар бір ай бойы сонда не істейді, ойнамай ма, әлде не істейді. Тобылда да дәл сондай жағдай. Қатарынан 4 Еврокубокта ойнайтын командалардың 4-еуімен қатарынан ойнайды. Сонда олар немесе ол тиімді Тобыл Астана немесе Ақтөбені қосалқы құрамымен ойнайды, немесе мүлдем ойнамай бір ай күтеді. Сосын мына қателік мен ойымша мына соңғы турда Астана аренада матч болмайды. Сосын біз енді өңіріміз білеміз ғой, ауа райы қандай екен. Біз енді қашан бізде ноябрьде өтеді ғой, маусым. Ноябрьде өткен кезде
ауа райын білеміз қандай болатынын ол кезде. Соңғы турлар бізде қазір мен саған айтып өтейін. Аға, сіз айтып өтіңізші, мен қазір сізге сосын айтып өтемін. Осы күнтізбе қалай жалпы? Менің ойымша осындай сұрақтар алдыңғы жылдар болған жоқ болатын, өйткені мен федерацияда білем, осы күнтізбемен айналысатын Павел Демен. Ол деген 10 жылдан асы тек күнтізбемен заниматься етіп жүрген маман. Биылғы расында да мен түсінбей қалдым, Ордабасының ойындары. Бұлай жалпы алғанда әрине ешқандай проблем болмау керек. Бәрібір әр командамен әйтеуір ойнайсың. Бірақ жаңа Алибек айтқандай, бапкерлерге тиіп кетіп жатыр. Бүкіл командаға тиіп отыр. Мына Ордабасы жаңағы жалпы реорганизация болды ғой. Басшыларында бүкіл тренерский штаб ауысты, ойыншылар жартысынан көбі ауысып отыр. Сол кезде ойынды тұрақтау үшін әрине кішкене кәдімгідей жеңілірек болса, командаға да жеңіл. Ойын өрнегін тұрақтатып, нәтиже көрсетіп. Әрине шетелден келген бапкер жаңа Алибек айтқан сияқты осы ойындардың бәрін ұтылып жатса, сол ұтылыстардан кейін кішкене жеңіл команда қарсылас болып келген кезде, бірақ ол кезде уже уверенность жоқ, ойын жоқ, олардан да ұпай жоғалтуы мүмкін. Сондықтан ол тікелей жаңағы бапкердің жағдайына тиесілі болып тұр еді. Сондықтан кішкене біраз таң қалатын жағдай, былтырғы жылдары бұндай болған жоқ қой. Мысалы бір команда тек лидермен ойнаған қатарынан. Жаңағы айтқандай Ордабасымен Тұран бір турда қожайын болып ойнайтын, Тобол, Қызылжар, сондай сәйкессіздік болмау керек өз. И соны шешу менің ойымша аса бір қиын жағдай емес. Сондықтан әрине таңғаларлық жағдай биыл маусымда осындай сәйкессіздіктер кездесіп тұрған. Бірақ енді бұл глобалды түрде проблема ғой біздің инфраструктура. Неше жыл соны айтамыз. Қызылжар неше жыл болды анау стадиондың жалғыз байқұс стадиондарын реконструкция жасайды. Біресе полесін ауыстырды, вроде бәрі жақсы дейді, келесі жылға жарамайды. Трибунасын жасайды. Жетісу былтыр алдыңғы жыл ғана қосалқы алаңда ауыстырған, мен істеп жүрген кезде мен көзімше жұмыстар жүріп жатқан сол кезде. Бір жылдан кейін ол жарамайды. Сондай проблемалар, түсініксіз проблемалар да. Енді стадиондар туралы мен айтып өтейін соңғы турды айтып өтейін. Соңғы тур Шымкентте матч болмайды, Ордабасы сырт алаңда ойнайды, Тұран сырт алаңда ойнайды. Тобыл аренада матч болмайды. Астана аренада матч болмайды. Олар айтуы мүмкін, енді бізде бірінші тур қалай болды, соңғы турда дәл сондай болғанда, жаңа айна тәріздесі қылып істейді ғой бізде, енді бірінші тур қандай, соңғы тур. Оны жасаудың не қажеті бар мысалы? Қазір соңғы турларда мысалы Астана Ақтөбеде қар болып жатса, мысалы ол жерде Ақтөбе Ордабасы бір чемпиондыққа немесе үштікке талас бір ойын болып жатса, біз қардың үстінде ойнап жатса, ол білмеймін, ол қаншалықты ол білмеймін, федерацияның не ойлағанын бұл жерде. Сосын Қайрат Астана мысалы Алматыда да жауып кетуі мүмкін ғой, соңғы турда қар жауып кетуі мүмкін ғой. Жаңа стадионымыз ашық. Соңғы тур мысалы чемпиондық шешілсеші, Астана мен Қайрат екеуі, ол ойынға мысалы қақаған аязда адамдар барады ма, бармайды ма, ол да бір сұрақ. Сосын жаңа бірінші турдан көріп жатырық, кіммен, Қайсармен жеңістің ойында Ақтөбе ойнады. Көрермен андай. Енді оған түсініктеме берді ғой кейін. Енді ол дейтін, енді 2 ай болды ғой уақыт, енді ол дейтін доп дейтін
түсінікті зат қой ол дейтін болу кешірім керек зат. сұрады қателеспесем. Иә, енді ол кезде бір хоккей көргендей сияқты болды да, допта көрген жоқ, ойыншылар да көрген жоқ. Сол жалпы осы күнтізбе былық менің ойымша. Енді айта кетейік, 5-ші турдан бастап Ақтөбе Қобыланды Батырға қайта оралады және Тобыл аренада ойнап жүрген Қызылжар Қарасай Батырсайына қайта оралады. Басқа алып қосарларыңыз болса? Жоқ, осы күнтізбе бойынша менде осы тек. Енді осы дегенде де ол бірталай зат қой айтса. Алып қосарыңыз бар ма? Жоқ. Иә. Достар, осы бүгіндікке біздің арнамызға тіркеліңіздер. Алда тағы да қызықты подкасттар шығады. Аман сау болыңыздар.